Балам, біз шеше екеуміз, шеше екеуміз сені, екеуміз сені жазалаймыз деп шештік. Бұл шын емес. Ал біз сені кеше үйден қашып кеткенің үшін жазалаймыз деп шештік. Кешірші, мен кеше анаңа айтуды ұмытып кетіппін. Сен енді бір ай үй қамақта боласың. Мен сені әрдайым қонақ бөлмеде күтіп алатын болам. Енді вообще үйдің тамақтары мамаң тамақтары деген жоқ. Мен саған чипсы мен пицца алып қойдым. Болады ма? И жайды вообще енді видео игра ойнамайсың. Мен саған өз PlayStation-ды бере салам. Біз сені осындай нәрселермен жазалауымыз керекпіз. Давай енді маған ашуланып айқайла. Бұл дұрыс емес қой. Сен өте құнды сабақ алдың деп ойлаймын. Сен төменге түсем дегенше мен мамаңның назарын алуға тұрам. Давай, быстро. Рахмет, пап.